Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сабағымызды бастаймыз. Бөлім атауы көшпелілер мәдениеті. Сабақ тақырыбы көшпелілер ұрпағы. Мақсаты оқылым және тыңдалым материалдары бойынша тірек сөздер мен сөз тіркестерін синонимді қатармен ауыстыра отырып жинақы мәтін жазу. Оқушылар, суретке назар аударайықшы. Не байқадыңыздар? Жауаптарыңызды берілген сөздермен салыстырып қараңыздар. Ата, бала, немере, домбыра, жылқы, кең дала, киіз үй, тәрбие. Енді түсіндірмелі сөздікке назар салайық. Синоним. Мағынасы жағынан бір-біріне жақын сөздер. Мысалы, қысқа, келте, шолақ. Мықты, берік, күшті. Сыйлау, қадірлеу, құрметтеу. Жинақы мәтін. Оқырманның түсінуіне ыңғайлы етіп құрылған бастапқы мәтіннің ықшамдалып берілуі. Ықшамдау барысында мәтіннің негізгі мағыналық құрылымдық бірлігі сақтала отырып, оқырман үшін басартық элементтер алынып тасталады. Ұрпақ. Бала отбасының жалғасы ұғымында қолданылады. Ендеше балалар, сіздердің назарларыңызға Әбіш Кекілбайұлының Үркер романынан үзінді ұсынамын. Тыңдалым мәтінін назар салып тыңдаймыз. Көшпелілер ұрпағы. Қазақтың қазақ екенін білгің келсе, халық екенін білгің келсе, мамыр өте, мәртөбеге кел, дейтін сөз де содан қалғанды. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, сөйлесе сөзі сай сүйегіңді сырқырататын қазақтан өткен ділмар халық жоқ па деп қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, жетім қозының жұмырындай ғана қара шанақ, екі шек, 16 пернеге жер жаһандағы үн біткенді түгел сыйғызған қазақтан өткен күйші халық жоқ па деп қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, даусы 4 кереге, тал шаңырақты ғана емес, аспан астын түгел әлдилеп ұшқан құсты, жортқан аңды талмаурытқан қазақтан өткен әнші халық жоқ па деп қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, бие сөйлесе, дүние жаратылғаннан бергі ықылым заманның жай жапсарын түгел жадында сақтап, келешегін бәрін көрмей біліп отырған қазақтан асқан сұңғыла халық жоқ па деп қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, көпті көрген көнесінің иегіндегі көк шулан сақалдың тұқылына, көпті білген кемел ақыл айтқан сөздің ұтырына бас шұлғи тоқтайтын қазақтан асқан пәтуалы халық жоқ па деп қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, алқалы жиындары азаматы түгелі кермедегі атына дейін бірінің жалына бірі басын тығып шұрқырасып жатқан қазақтан өткен бауырмал халық жоқ па деп қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, дастарханы жиылмас, сабасы сарқылмас қазақтың жомарттығын көресің. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, қазақтың кәрісінің ақылына, жасының қайратына қайран қаласың. Мамыр өте, мәртөбеге келсең, жігітінің астындағы атына қарап, қызының иініндегі киіміне қарап, қазақ жұртының ырзығы мен дәулетін, сәні мен салтанатын көресің. Қазақтың өзіне өзі риза болған мақалдарының қай-қайсысы да сол мәртөбенің басында туғанды. Қарға тамырлы қазақ, ұлы жүзді қолына қауға берде малға қой. Орта жүзді қолына қамшы берде дауға қой. Кіші жүзді қолына найза берде жауға қой деп те сонда айтқанды. Ел ырысы малды ұлы жүзге тапсырса пейіліне сенгені. Ел жыртысы дауды орта жүзге тапсырса білегіне сенгені. Ел шырқын бұзар жауды кіші жүзге тапсырса ерлігіне сенгені. Сондықтан да мамыр өте, мәртөбедегі жиында тоқайласатын үш ұлыстың әрқайсының орны бөлек, әрқайсысы өзінше ыстықты. Алақандай сайрам ұлы жүз тобы келгенде кәрі жасы аяғынан тік тұрып, әкесін күткендей елпек қағарды.
Орта жүз тобы келгенде ағасының алдынан шыққандай құрақ ұшарды. Кіші жүз тобы келгенде қиырдан қиқар ерке інісі келгенде мәз-мейрам боларды. Енді оқушылар мәтін бойынша жұмыстарға көшелік. Бірінші тапсырма. Мәтін бойынша тірек сызбаны әрі қарай жалғастыр. Бұл тапсырманы орындау барысында бағалау критерийі мен дескрипторды негізге алсаңыздар болады. Орындаған жұмыстарыңызды тексеру парағымен тексеріп көріңіздер. Ділмарлық шешен сөйлеу, күйшілік өнер, әншілік өнер, бауырмалдық, жомарттық, сән салтанат, сыйластық, ділмар. Екінші тапсырма. Оқылым мәтіні бойынша тірек сөздер мен сөз тіркестерін синонимді қатармен ауыстыра отырып жинақы мәтін жазыңыз. Сіздерге ұсынылатын тірек сөздер мен сөз тіркестері: ділмар, үн, сұңғыла, ат, жайылған дастархан, жігіт, қыз, қарға тамырлы қазақ. Бұл тапсырманы орындау барысында да бағалау критерийі мен дескрипторды негізге алсаңыздар болады. Орындаған жұмыстарыңызды тексеріп көріңіздер. Алдымен берілген сөздердің синонимді қатарларын анықтап алайық. Ділмар, шешен, үн, дыбыс, сұңғыла, білгір, көреген, ат, жылқы, жайылған дастархан, тамақ, ас, жігіт, ер, қыз, бикеш, қарға тамырлы қазақ, туыс. Енді жинақы мәтінге назар аударыңыздар. Мамыр өте мәртөбеге келсең, қазақтың қандай екенін біле аласың. Ең алдымен сөйлесе сөзі сай-сүйегіңді сырқырататын қазақтың шешен халық екенін, дауысы кең даланы тербеткен әнші, күйші халық екенін, бие сөйлесе дүние жаратылғаннан бергі ықылым заманның жай жапсарын түгел жадында сақтап біліп отырған қазақтың көреген халық екенін, алқалы жиындарда азаматы түгелі кермедегі жылқысына дейін бірінің жалына бірі басын тығып шұрқырасып жатқан бауырмал халық екенін көре аласың. Мамыр өте мәртөбеге келсең, асы мен сабасы дайын, ерлерінің астындағы атына қарап, бикештерінің үйіндегі киіміне қарап, қазақ жұртының ырзығы мен дәулетін, сәні мен салтанатын көресің. Қазақтың өзіне өзі риза болған мақалдарының қай-қайсысы да сол мәртөбенің басында туған. Ежелден туыс қазақ ұлы жүзді қолына қауға берде малға қой, орта жүзді қолына қамшы берде дауға қой, кіші жүзді қолына найза берде жауға қой деп те сол үшін айтқан. Ел ырысы малды ұлы жүзге тапсырса пейіліне сенгені, ел жыртысы дауды орта жүзге тапсырса білігіне сенгені, ел шырқын бұзар жауды кіші жүзге тапсырса ерлігіне сенгені. Сондықтан да мамыр өте мәртөбедегі жиында тоқайласатын үш ұлыстың әрқайсының орны бөлек, әрқайсысы өзінше ыстық. Сабағымызды қорытындылай келе, бөлім бойынша алған білімдерің мен деректеріңді қолдана отырып, көшпелілер мәдениеті тақырыбында ой толғау жаз. Бұл тапсырманы да орындау барысында бағалау критерийі мен дескрипторды негізге аласыздар. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.